Ал алматылық дәрігерлер басы жарылып қатты жарақат алған жеткіншекті ауруханаға қабылдамай қойған соң көшеге тастап кеткен. Бұл жайлы 14 жастағы жасөспірімнің анасы әлеуметтік желдегі парақшасында жариялады. Оның айтуынша, баласы достарымен мұз айдынында сырғанақ теуіп жүріп жарақат алған, ал куәгерлер шұғыл жедел жәрдем шақырыпты. Алайда фельдшер үсті басы қанқан болған науқастың жағдайын білмес бұрын балаларды айыппұл төлейсіңдер деп қорқытыпты. Ақыры медицина қызметкері жеткіншектерді салып алып, балалар ауруханасын емес, қалалық ауруханаға барған. Ондағылар ата-анасы болмаса, қабылдамайтындықтарын айтқан. Сөйтіп фельдшер екі жасөспірімді мекеме алдында тастап кетіп қалған. Ал үйіне жеткен соң анасы қайта жедел жәрдем шақырып, жарасын тіккізген көрінеді. Қазір ол ем қабылдап жатыр екен. Жедел медициналық көмектің баспасөз қызметі осындай оқиға болғанын растап, фельдшерге тәртіптік жаза қолданылды дейді. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро ақиқатын айтайық.